сәлеметсіздер ме төртінші сынып білім алушыларына арналған әдебиеттік оқу пәні бойынша ғарыштан адам не іздейді тақырыбындағы сабағымызды бастаймыз бүгінгі оқу мақсатымыз таныс мәтінге жаңа кейіпкерлерді қосу жаңа сюжеттер енгізу өлең төрт жолды өлең жазу мұғалімнің көмегімен шығарманың құрылымын стилін жетілдіру өз бетінше сын тұрғысынан бағалау және лексикалық орфографиялық пунктуациялық қателерді тауып түзету дискриптора оқу түрлерін қолданамыз түрлі дереккөздерден ақпарат аламыз балалар біз өткен тақырыбымызда қазақ елінің ғарышкерлерімен таныс болдық ал сендер ғарыш әлемі қызықтыра ма сендер ғарышқа не үшін ұшар едіңдер иә ғарыш әлеміне саяхаттап ұшудың өзі бір ғажап көрініс Ендіше қазақ ғарышкерлері айдын айымбетов пен талғат мұсабаевтың өмір баяны туралы мәлімет тыңдайық Айдын Айымбетов. 2012 жылдың 12 қазанында Қазақстан Республикасы өкіметінің қаулысы негізінде Қазақстан Республикасының ғарш дәрежесі берілді. 2015 жылы, 2-ші қыркі өкте, 2-ші борт инженер ретінде көліктік пилоттанған Союз ТМА-18М кемесіммен байқоңыр ғарыш айлағынан халықаралық ғарыш станциясына аттанды айдын айымбетов ғарышта он күн болып маңызды зерттеулер жүргізді марапаттары ғарыш кеңістігін игеруге сіңірген аса зор еңбегі ғарышқа ұшу кезінде көрсеткен батырлығы мен ерлігі үшін қазақстан республикасының ғарышкері айдын ақанұлы айымбетовке халық қаһарманы атағы алтын жұлдыз айрықша ерекшелік белгісі отан ордені берілді талғат амангелдіұлы Мусабаев рига азаматтық авиация инженерлері институтын және ақтөбе жоғары ұшқыштар училищесін бітірген қазақстан республикасының және ресей федерациясының ұшқыш ғарышкері қазақстан республикасының халық қаһарманы және ресей федерациясының батыры авиация генерал лейтенанты гимнастикадан және шақ спортынан ксро спорт шебері ксро чемпионы техника ғылымдарының докторы экология қазақстан халық академиясының академигі қазақстан республикасы ресей федерациясы америка құрама штаттары облыстарының қалаларының аудандарының құрметті азаматы. Балалар танымдылығымызды арттыру мақсатында байбота қошым ноғайдың жарайсың айдан аға өлеңін түсініп оқыңдар байбота қошым ноғай жазушы ақын балаларға арнап өлең жаңылтпаш жұмбақтар жазған мың жылы дүниеге келген таңертеңгі түс тәтті түс мамандықтың бәрі жақсы сияқты кітаптары бар қасқыр мен жеті лақ маша мен аю сияқты шетел ертегілерін қазақ тіліне аударған Ендіше осы тақырыбымызды қорытындылау мақсатында үй тапсырмасы өлең шумақтарынан ақынның сезімін білдіретін сөздерді тап және де бір қазақ ғарышкерінің өмірбаяны туралы оқып әңгімелеуге дайындал осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды сау болыңыздар